Жұмыртқаның 8 ауруға емі. Біз кәдімгі қолданыстағы жұмыртқаның қандай ауруларға ем болатынын біле бермейміз. Әдетте құрамындағы ақуыздың бойымызға күш-қуат, тойымдылық беретінін білеміз. Жұмыртқаның қабығы, жұмыртқа ағы, сарысы, ішкі жұқа пердесі қандай ауруларға және жарақаттарға ем болатынын білгіңіз келсе, онда видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырсаңыз, каналдың әрі қарай дамуына өз үлесіңізді қосасыз. Ерекшелігі: жұмыртқа қабығы, ағы, сарысы, қабық ішкі жұқа пердесінің бәрі дәрі үшін қолданылады. Жинау және өңдеу әдісі: жұмыртқа қабық пердесі балапан шығарылған соң жұмыртқа қабығының ішіндегі жұмсақ пердені алып, көлеңкеде кептіреді. Жұмыртқа сарысының майы: жұмыртқаны суға пісірген соң, сарысын алып, әлсіз отқа қыздырып, майын шығарып алады. Жұмыртқа қабығын қыздырып, сарғайтып, талқандайды. Емдік қасиеті: қабық пердесі тәтті дәмді, жағымды райлы, уытсыз. Өкпені тазалап, жөтелді басады. Басты ем болатын аурулары және пайдаланылуы: бірінші, өкпе туберкулезінен туылған жөтелге және кеңірдекшелердің созылмалы қабынуына. Жұмыртқа қабық пердесі, қылша, ақ кекіренің әрқайсысынан 30 грамм қосып, 6 граммнан күніне 2 рет ішеді. Екінші, пышақ кесіп қанағанда. Жұмыртқа қабық пердесін алып, қан шыққан жерге ораса, қан тыйылады. Үшінші, дауыс шықпай қалғанда. Жұмыртқа қабық пердесі 3 грамм, қоңырау гүл 6 грамм, қызыл құлақ 4,5 грамм суға қайнатып ішеді. Төртінші, орта құлақ қабынуға. Лайықты мөлшердегі жұмыртқа майын құлаққа тамызады. Бесінші, күйікке, сулы бөртпеге, жүйке сипатты тері қабынуға. Лайықты мөлшерде жұмыртқа майын жағады. Алтыншы, асқазан жарасына, асқазан қышқылының көбеюіне. 40 дана ұнтақталған жұмыртқа қабығына 4,5 грамм бақбақты қосып, бір ретте 3-5 граммнан тамақтан бұрын қайнаған сумен ішеді. Жетінші, мешел балаларға. Жұмыртқа қабығын отқа қақтап, барып талқандап, әр ретте 0,3-0,5 граммнан жалғасты бірнеше күн ішеді. Сегізінші, күйікке. Отқа немесе қайнаған суға күйгенде, күйе сала жұмыртқаны жарып, сарысы мен ағын араластырып, күйікке жағады. Бұлай істеу жараның микробсыздануына пайдалы. Пайдалану мөлшері: жұмыртқа қабығы пердесі 1,5-2 грамм. Видео пайдалы болған болса, туыстарыңызға, достарыңызға таратып, олардың да дені сау болуына өз септігіңізді тигізіңіз. Видео танысу сипатына ие екенін және кез келген жағдайда дәрігермен кеңесуіңіз қажет екенін ескерген жөн. Келесі видеода жүздескенше аман сау болыңыздар.